Ал Түркістан облысында жоғалып кеткен 12 адам 4 күннен кейін аман есен табылды. Олардың барлығы бір отбасының мүшесі. 31 желтоқсан күні ауылдағы үйге демалуға барған. Бірақ қатты боран салдарынан жол жабылып, 2 күн бойы сол жерден шыға алмай қалған. 3 қаңтарда Түркістан қаласына оралмағандықтан туыстары құтқарушыларға хабар берген. Оларды іздеу үшін жол талғамайтын көлік және төтенше жағдайлар министрлігінің тікұшағы қолданылды. Жоғалған адамдар Бәйдібек ауданының Байжансай ауылынан табылды. Осы тікұшақтың көмегімен Байжансай елді мекеніне барып, жолда қалған 3 азаматты алып, оның ішінде бір мүгедек, 2 жас бала Түркістан қаласына жеткіздік. Ал қалған 9 адам өз еріктерімен сол Байжансай елді мекенінде жолдың ашылғанын күтіп, қайтуға шешім қабылдады.